Жамбыл облысындағы Көктал шипажайы толық күрделі жөндеуден өтіп қайта пайдалануға берілді. Нысанға Қазфосфат компаниясы ірі көлемде инвестиция салып, заманауи үлгіде жаңғыртты. Қазір емдеу сауықтыру орталығы кеңейіп, адам қабылдау мүмкіндігі екі есе артты. Енді химия өндірісінде еңбек етіп жүрген жергілікті тұрғындар еркін ем қабылдап, алысқа бармай-ақ денсаулығын түзей алады. 40 жыл бойы жөндеу көрмеген Көктал шипажайы қайта жаңғырды. Жөндеу жұмыстарын Қазфосфат компаниясы жүзеге асырды. Бұл жерде көбінесе химия өндірісінде еңбек етіп жүрген жұмысшылар демалады. Компания қызметшілеріне мұнда 90% жеңілдік қарастырылған. Бұрынғы мен салыстырғанда әлдеқайда керемет. Бұрын ескі тұғын, мынадай заттар өте мүлдем жоқтың жаны тұғын. Барлығын жаңадан орналастырған, өте қуаныштымыз. Жұмысшылар үшін бәр жағдай жасалған. Бұл іске 370 миллион теңге инвестиция салынды. Соның арқасында емдеу блогынан бастап, демалатын үйшіктер, асхана, аула түгел жөнделді. Озғын үйдегі медициналық аппараттар алынып, қызмет көрсету сапасы едәуір артты. Мысалы, өкпені тазалайтын бізде процедуралар бар, галокамера, солевые шахты дейді. Сол үшін де келіп жатады. Шөп дәрілермен жасалынады ингаляция. Именно осы жаңағы қызметкерлердің көбінесе профессионально дейді ғой, сол ауруларды емдейтін жағдай жасалынған. Дәрігерлер лаймен, сумен, парафинмен де емдейді. Оған сұраныс жыл санап артып, келушілер көбейіп келеді. Жөндеудің алдында негізінде бір кезеңде 60 адам демалатын болса, бүгінгі таңға енді бірден 120 адам осы жерде демалып емделеді. Ол жылына 3000 адамдай демалуға мүмкіндігі болады. Қазфосфат компаниясы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында лагерь, саябақ, сквер ашу сияқты істерге ден қойып отыр. Әсіресе Жаңатас пен Қаратаудағы бос тұрған тұрғын үйлерді жөндеп, қызметкерлерді баспанамен қамтуға ерекше басымдық беріп келеді. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.